Рухтың келбеті. Арбасынан түннің түсіп қап, ақынның көңіл ай босаған, зынданнан шыққан Жүсіп боп, нұрға шомылдым жасаған. Толқынның шашқан моншағын жүрегім жұтып үлгермей, жүректі жудым қаншамың, аспанымнан төгіп жыр жергей. Қош иісіне мас боп оқырман, жырым жәннаттан гүл әкел, күнді шомылдыруға шақырған, мөлт ете қалып мына көл. Шалқыған рухтың келбетін, кемел жан көрер бағалар, шайқап бір кетсем жер бетін, бұл жалған бір күн жоғалар. Жарыққа шығыңдар. Маңдайдан сипап қалғанда, тамыздың лебін дос қылып, опасы жоқ бұл жалғанда, күнді жұтып түнді қош қылып, жырыммен жарайын енді, найзағай үнім естіліп, жарыққа шығыңдар. Жырыммен жарайын сеңді, найзағай үнім естіліп, жарыққа шығыңдар. Дарияны жұтып қойғандай, селім сағымды шошытты, жырларым мынау ай маңдай, жер көкке сыймай босыпты. Сағыныш жасы жүзімнен пора-пора жосыпты, жарыққа шығыңдар. Самалдың нәзік саусағы толқын төсінен сипаған, басқа бір мақам келеді, бақастығыңды тый қоғам. Жан ыдысына жәннаттың шарабын ішкен құйтаған, жарыққа шығыңдар, жарыққа шығыңдар. Сыйлығы оның. Жаңа бір әлем оянып жатыр, жасыл көркіне мас болып тұрмын. Тау гүл сүрмемен боянып жатыр, қуанышынан аққан жас көріп тұрмын. Самал демінде ғазал бар тұнық, мөлдіреп оқып майса тербелді. Арам шөбімізді тажал кеп жұлып, таусылып қалар дертпен шерденді. Бұлт сәтімдемін, келемін қалқып, жаңбырымды шертпе күйғып төкті. Жұпар ішінде өлеңім аңқып, мас күйде ұшып дәптерден кетті. Азасы алып мына жерді өтер, жер зынданында шырқырап жаның, мөлдір жүректі қарыш тербетер, пәктік сыйлығы ең үлкен оның. Иманның нұры. Мына тауды уыстап қолым алдым, шарғыммен тұтатып әр қайыңын, қараңғыда ай болып толып алдым, жадырап жүзген сәтте жел қайығым. Зұлмат дүние уыңды тауысып қойған, иманның нұрыменен ішіп алып, мен зұлымдықтың садағына таңсық майдан, қылышымды Әзірет Әлі бабамның күші қалып, қылышымда Әзірет Әлі бабамның күші қалып. Жырым сері болған замандарда, аққу тауыс би болған қала салдым. Мөлдірлікке шөлдеген адамдарға толқынымнан толағай бере салдым. Яссай Қорасан баба бата берсін, күтті әруақ қанатын жайып алдан, жәндік дүние ішіп жеп жата берсін. Көгімдемін рух нұрға тойып алған. Шығыс жұлдыздары. Руми десем өзегім өртенеді, Хафиз десем күңірентем жер төлені, Омар Хаям музасын шертер едім, тыңдайтын жан болса егер. Теңіз де ішін тартып тыңдар еді, сағым боп бүлкілдер ет құмдар елі. Рухтары шақырып тұр шыңда мені, шошма бар әлем таң қалса егер. Сағди де, Шерази де, Рудаки де, Навайы де түскен ғой мұндай күйге, әруағын құрметті, шындай сүйді. Біз тұстамыз, шамдар сөнер, ғишқы шарап түсімде берген олар, рухымды, қанатымды көрген олар, жүрегімді орап тәтті Тәтті шырмен олар тапсырған таңға келер, тапсырған.